Короче. Грубо жауап берді, грубо. Түсірме деп ше. Қойшы, түсірме деді ма? Түсірме деп. Бля, бойкот, жігіттер, 2Х'қа жазып кетеміз. Мен ойнап айтамын. Айтшы. Закондарыңа? Қотағым. Ой, молодец. Достар, осылай бір екі үш дегенше уже Арайдың алдынан шыға келдік. Короче, біз бассейнге бара жатырмық бүгін. Кеше ғана Нуриктің Каспиін ашқан болатынбыз. Кеше ғана взрослый Каспий ашқан болатынбыз. Достар, достар деп қой. Досымның кеше взрослый Каспиін ашып, оны жуып, бүгін енді Арайға келіп жатыр. Аквапаркқа. Сыртына келейік десек, сырты неше күннен бері жабық, ремонтта. Сол үшін кеш Амал жоқ, ішіне Иә. түсу керек болып Сол үшін амал жоқ, ішіне түсу керек болып отыр. Сосын кештетіп, қалай кешкілетіп па, кештетіп па? Кештеу болып қалды енді. Кеш, Поздно. кештеу болып, сол Арайдың ішіне келе жатырық. Сағат 7 болды бізде, има 7-де аквапаркке келе жатырық. Еще қалай болады ол? Іштегі бассейн, іштегі аквапарк қой, короче, сырттағы емес. Сырттағыға түсу керек болғанда біз түсте келетін едік. Сол үшін ішіне түсетін болғаннан кейін біз кешке келіп тұрған жайымыз бар енді, иә? Так, камераға бүйтіп прямой қарап сөйлеймін ба деп едім, қайта-қайта бүйтіп кете беремін да. Сол енді, досым, қалай, дайынсың ба енді? Дайынмын, досым. Қазір ішіне кіреміз, бағасы Бағасы бәріне. 16 жасқа дейін Көрсетемін. 3590 теңге. Біз 16 жасқа дейінбіз енді. Мен 16-дамын өзім, досым 16-дасың ба сен? 16-дамын ғой, апаш. Досым да 16-да. Сол енді қазір кіріп, бәрін не істеп, киініп, енді раздевалкада түсіреміз деген ойдамын. Біз еще жейтін, ішетін дым алған жоқпыз, досым, иә? Шыққаннан кейін аламыз. Не түрі түсіретін боламыз, достар. Короче, қазір кіреміз да бассейнге, и ары қарай видеоны жалғастыратын боламыз. Так, достар, кіріп бастады уже. Кіріп бастадық, мынандай браслет алдық, короче. Есіктен былай мына жерден кірдік та, ақшаны төлеп, мына жерде отыратын ба? Отыршы, досым, түсіріп алайын. Қане, балапан, браслетпен отырасыз ба? Браслетпен, браслетпен. Мынандай браслет берді, короче. Арай Сити Молл, Арай парк, аквапаркке кірдік ал. Ағайын, туыс, бауыр. Бассейнге кірдік. Әне міне деп. Қазір шомыламыз кайфпен. Мына ма? Примерно бір сағат, 1,5 сағаттай түсеміз. Бірақ видео 10-15 минут болады ғой. Рамазан бастайды қазір. Досым, сен дауысың естілмейді ғой, маған естіле ма? Естілетін шығар? Естіле ма? Короче, Арайға кіріп алдық. Бассейн былай қарасаңдар, тема негізі. Мынау олимпийский бассейн ғой. Досым, мынау метр қанша биіктігі? Тереңдігі қанша? Тереңдігі қаншадан? 1,80 ба сондай. Короче, мына бассейн, олимпийский бассейн, тереңдігі 1,80 екен. Кеттік ал, бастап бер. Балық қой, балық, давай. Осындай вайб, короче, бізде. Мына жақта зырғанайтындар бар, төбеде көріп тұрғандарындай. Міне. Осының бәрін қазір көріп шығатын боламыз видеоға. Камераны пока қорқып тұрмын видеоға түсіруге. Ары қарай жалғастырамыз қазір. Вайбты көріп тұрған шығарсыңдар. Бұл енді Қызылордаға келген бірінші влог қой менде. Ары қарай жалғастырамыз, короче. Досым келе жатыр, айтпақшы, түсіріп жіберейін. Қалай, әдемі ма? Салқын ба су? Нормально, жып-жылы, жып-жылы. Кеттім ал. В общем, көрермендер, екі адамға 7000 болып, взрослый адам басына 3490 ғой. Былайша 3490 ақталады деген ойдамын. Ең төбесіне шығып алдық, короче. Төбесіне шығып алдық. Мынандай болып жатыр вайб. Дайынсың ба? Дайынмын, досым. Давай, кеттік ал. Қазір түсіреміз до конца. Күшті болып жатыр, жалпы ұнап жатыр. Қызылордада қатты жаман емес. Алматыға жетпейді бірақ. Қызылордада номер 1 аквапарк. Иә, Қызылордада номер 1 аквапарк. Дайынсың ба? 1, 2, 6, давай. Кеттік ал. Менің қошақаным екінші көлікте еді. Кетті. Жан Рустамның сырғанағанына рисковать етіп көремін өзім. Камерамен, қолымда камера болады. Все, кетті. Досым, кеттім ал. Бісміллә. Кайф қой мынау. Еба! Камераны ойлау керек, камераны ойлау керек. Кеп қалдым, кеп қалдым, кеп қалдым. Неғып асықтыңыз? Жоқ, неғып асықтыңыз деймін. Неғып асықтыңыз, қарап алмайсыз ба? Қайдан білейін, сенен бір ауыз қалып қойдым мен. Бір ауыз қалып қойдым. Болды. Арттан келіп соғып жатыр, короче. Болды. Арттан келіп соғып жатыр ғой. Бля, арқам ай, арқам. Мәселе, бір дауыс шығады арттан. Артыма келіп жабысты ғой, ебать, камераны ойлап. Барынша көтеріп камераны өшіп қалды едім, ема. Сүгірді камераға. Короче, достар, білмеймін, естіле ма, естілмей ма мынаның ішінде. Влогты әдемі түсіріп келе жатыр едік. Камера істемей қалды. Камера істемей қалды. Арттан біреу соққан ғой бағана. Жаңа, короче, Жаңа, короче. Сырғанайтынға кірем, сырғанаймын. Енді суға түсейін деп жатқан кезде арттан келіп біреу соғады ғой. Солай камерамен бірге суға батам. Негізі соқпағанда мен камераны көтеріп қалып үлгеретін едім да, суға кірмей камерамен бірге. Сөйтіп арттан соққаннан кейін суға кірем. И солай камера суға батады. Сөйтіп камера істемей қалады енді. Білмеймін, қазір зарядке қойып көремін үйге барып. Істесе, істеді. Осылай влогты енді настроение құртпай жалғастырып жатырық. Не дегенмен бірінші влог қой. Достар, қазір взрослый не деп айтады? Олимпийский бассейн. Ұзындығы қанша екен, сұрап алу керек. Досым, не істейсің қазір? 100 метр дей ма? Қазір сүңгимін да, Аха, минутқа сол жылдамдықпен жүземін, в общем. Давай. Короче, қазір мына ұзындығы білмеймін, сұрап алу керек ше, примерно қазір 50 метр шығатын шығар. 50 метр бассейнде қанша минутта жүзіп өтетінін көретін боламыз. Нұрисламның 100 метр емес. выносливостін көреміз. Кеттік ал. 100 метр, 100 метр деп ойламаймын, досым. 100 метр деп, 100 метр деп ойлайсың ба ананы? Білмеймін, қанша метр шығатынын. Метр деп ойламаймын. Ойламайсың ба? Мен де ойламаймын, көр ал. Досым, ана жақта ше, қанша адам қарап тұр, қарашы. Жақындасай, жақындасай. Сальто айналма, ана жақта қанша адам қарап тұр, қарасай. Иә, Сен просто тупо баспен кір да, ар жаққа дейін көр. Мен сені түсіремін сыртыңнан. Бір, екі, үш. Секірді. Театр, театр, театр. Көп болмайтын шығар. Давай. Қошақаным екінші кірікте келе жатыр. Қане, қане, қане. Қане, қане, қане. Жақындатайық. Все, бітті. Досым, қалай жалпы ощущение? Ощущение зор. Неге сезбейді? Өшіп қалсың. Сен сосын судың астымен көресің ба? Одан кейін мен көремін. Судың бетімен, сосын судың астымен көремін. Или мен көрейін ба қазір? Сүңгідім ғой. Құлағым естімей қалды, досым. Қош. Мен қазір көрейін ба или сен көресің ба? Давай, сен көр. Давай, одан кейін Содан сен кейін мен судың көремін. астымен көресің, иә? Давай. Бір, екі, үш. Деп, давай. Досым, ощущение қалай? Интервью ма? Иә. Өшіп қаласың. Өшіп қаласың ба? Өшіп қаласың. Е, мен де бағана өштім ғой. Бірақ бұл дыхалканы ашу үшін, дыхалка ашу үшін ғой бұл. Дыхалка ашу үшін. Дыхалканы ашу үшін, иә. Дыхалканы ашу үшін. Достар, негізі сұрап алшы, досым, барып қанша метр ұзындығы деп. Сұрап алайын ба? Ұзындығы и тереңдігін сұрап алшы. Негізі сен барып келу керек қой, досым. Бардың. Иә. Сосын Келу қайтадан керек қой, қайттың, қайта. иә. Оған шыдамаймын ғой, досым, мен барғанның өзінде ебать өшіп қалдым. Достар, негізі екеуміз еш шекпейміз. Бірақ соның өзінде бассейнге жиі түспегеннен кейін осылай өшіп қалып жатырмық. Если жиі түсіп тұрсақ, аптасына 3 рет әдемі кетер еді да. Қалай, бұл әдемі болып тұрмын ба? Әдемі тұрсың, досым. Бар да сұрап алсай, досым. Осылай видеомен баршы. Өзім сұрадым, өзім. Мына олимпийский бассейннің ұзындығы қанша? 25 метр. Болды, рахмет. Ұзындығы 25 екен. Енді бойын сұраған жоқпын. Тағы сұрасаң, осы жіберетін сияқты ғой, осы жіберетін. Досым, Қанша екен ұзындығы? 25 метр дейді. 25 метр. Иә. Біз 25 метрді сонда. Бір примерно бір 20 секундта ма? 25 метр, 50 метр қылып жүрдім ғой мен. Ұзақ қылып ше. Грубо жауап берді, грубо. Түсірме деп ше. Қойшы, түсірме деді ма? Иә, түсірме деп. Бля, бойкот, жігіттер, 2Х'қа жазып кетеміз. Мен ойнап айтамын. Достар, енді қазір Судың астымен жүземіз. Судың бетімен жүрдік қой жаңа. Енді судың астымен жүземіз. Судың астымен до конца бара аламыз ба, бара алмаймыз ба, оны көреміз қазір. Екеуміз бір бірімізге салыстырамыз ғой, в общем. Мен мысалы ана жақтан келсем, бұл мына жақтан келуі мүмкін да. Түрім әбіржіп кетті ма, достар? Мен судың астымен бара алмаймын, мен уже сдаваться етемін, бірақ досыма сенемін. Давай, кеттік ал. Ма, досым, түсір. Мен сені түсіремін. Ма, ұста. Өшіп қалғансың ғой. Е, басынан секірмейсің ба әйтеуір? Давай, давай, басына кіріп кетіп жүрме, бас қарыз болып қалмайды. Кеттік ал. Шықпау керек бұған. Бұның миссиясы шықпай 25 метрді бағындыру керек судың астымен. Қазір көреміз. Кетіп бара жатыр кәдімгідей. Мә, әлі шыққан жоқ. Почти жартысы, почти жартысы уже. Шығып кетті. Ортасын, почти жартысын бағындырды, ортасынан көбін бағындырды. Досым, негізі ше. Досым, сен ше, 70 метрдей бағындырдың негізі, 30 метр қалып еді. Ой, 30% қалып еді. Досым, негізі сәл жүрсем ше, жетіп тұрмын ғой мен. Жетіп тұрсың, иә, 30% жүрсең, жетіп тұрсың ғой. Иә. Не болды, қалай ощущение, қалай судың астында? Ощущение вообще. Өшіп қаласың ба? Өшіп қаласың. Сен жаңа бағындырамын, жұтамын, қырам, жоямын дедің ғой, досым. Бұл біріншісі ғой, досым, бұл біріншісі. Бұл біріншісі ма? Бұл проверяющий. Болды, көреміз. Ал шықсай онда, мен көрейін. Енді сенің шамалы кезегің демді ба? басып алайын, иә. Давай, бір, екі, үш. О, о, міне, міне. Давай, Саска. Есің жина, Саска. Давай, Саска. Есің жина, Саска. Сынба. Ой, о, Саска. Не болды мынау? Давай, Саска. Қалай, досым, ощущение қандай? Мә, досым, білмеймін, дыхалка бітеліп қойғансың. Менікінен қағып қойды. Қанша процент болды примерно? Бір 30% жүрген шығар. 30%, 30-ақ процент па, 40%, 35% па, 40% па, сондай. Білмеймін, ішіп ішпесем де дыхалка бітеліп қалған ғой негізі. Жиі Досым, сен жүгіріп дұрыс демала алмадың ғой жаңа. Досым, жаш. Не болса да жиі жүгіру керек, достар. Нормально. Жүгіріп Пойдет. жиі түсу керек қой бассейнге негізі, иә. Алматыда қымбат қой бәрі. Апортта ма? Апорт. Жалпы. Жалпы. Дос, кеттік, ей. Сығанайық. Достар, короче, біз Нұри екеуміз почти видеоны аяқтайын деп қалдық, достар. Қараңдар, жаңа мен төбесін түсірдім ғой камерамен, артыма біреу кіріп кетті дедім ғой. Ол видеоны, моментті камерадан ала алсам, оны салам. Қазір енді қараңғыға Нурик осы камерамен кіріп көретін болады, телефонмен, спешкамен. Принцип, бля, в принципе, бәрін болдық, достар. Қазір енді детский качеляны көрсететін боламыз. Бірге түсіреміз оны. Иә, детский качеляны көрсететін боламыз. Қалғандарын бәрін болдық қой. Сальто, сальто атпадық, иә, бля. Так, достар, концовкаға бір сальто атып жібереміз. Оған дейін біз жаңа минутканы көрдік, 25 минутқа жүзуді, су астында жүзу, бәрін көрдік, короче. Енді сальто атып, Қараңғы. қараңғыға зырғанап, детскийге зырғанап, видеоны аяқтайтын боламыз. Кеттік ал, тамашалаңыздар. Көріп тұр. Әкел, досым, бля. Өзім енді қобалжып тұрмын. Телефон суға түсіп кетеді деген сияқты ма? Маңдайыңды алмашы. Болды, маңдай алыстап алған ғой саған. Бисмилля, кеттік ал. Көріп досым, бір, Екі, екі, үш. Сәттілік. Ей, жігіттер, жігіттер, ей, абайла, абайла. Бәле, мен тоқтап қалдым ғой, жігіттер, ей. Аш! Е, достар! Бәле, дұрыс түсмеді мынау. Жігіттер, мынау дұрыс түсмеді. Бәле. Детскийді көрейін деп жатырмын. Одан кейін Рамазан көреді. Ал, бисмилля деп кетеміз ал. Бәле, мынау. Қатты сырғанай алмайтын сияқтымыз ғой мына жақтан. Детский әшейін ғой енді мынау, әшейін. Осындай. Енді Рамазан. Ош! Әдем болсын, әдем, әдем. Әдемі ма? Әдем. Нормально, пойдет, пойдет. Досым, жүзе кеттік. Детскийді көрсек, качеляларды, ой, нелерді, сырғанайтындардың бәрін көріп шықсақ, неге сальто атпасқа? Сальто атайық та онда. Еще экстремал түрде кеттік. Неге атайық? Олимпийскийге. Олимпийский атайық. Ана ұста ұрса берсін, кеттік па? Қоқо ма? Кеттік. Достар, короче, қалай сальто атасың, досым, айтшы. Сразу айтып кетші. Артқа. Артқа? Артпен. И болды ма? Артпен болды. Ал артпен, алдымен жоқ па? Алдымен жоқ. Артпен ғана. Артпен Мен де артпен атамын. Кеттік ғой, достар. Екеумізден бір бір сальто. Ош, қалай? Досым, сальто көре аласың ба? Ұрысса не істейсің? Әне, екі апай қарап тұр. Жоқ, бір апай қарап тұр. Екі апай қарамай тұрған кезде сальто ату керек. Короче, қарамай тұрып сальто ату керек. Бірақ сен ана үстіне мінесің ғой. Уже саған назар аударады ғой. Уже назар аударып тұр бізге. Так, достар, білмейміз қалай сальто ататынымызды ана жерге. Бір апай қарап тұр, көзін ілмей ше. Қазір көреміз. Спасатель пока что жоқ, ә? Спасатель көріп тұрған жоқпын. Спасатель көріп тұрған жоқпыз. Ана апай Апайды шамалы ана- артқа қарап или алдандырамыз апайды. Көрдің ба? Ана қарасаң, басқа жаққа қарап тұр. Апайды көрсек, досым, камераға. Жоқ, давай, апайды көрсең. Достар, қараңдар, әне. Давай, досым, осы кезде көріп таста. Маш. Өзімізден, бір-бірімізден, екеумізден бір-бір сальто. Көрген жоқ, көрген жоқ. Шықсай, мен адан көрейін, мынадан көрейін. Мына трамплиннен көрейін. Досым, трамплиннен көресің ба? Трамплиннен көрші. Қарап тұрған жоқ, қарап тұрған жоқ. Ма, похуй қойшы. Закондарыңа. Көрсей, досым, шықсай. Шықсай. Нормально ма? Айтшы, қасиетті сөзіңді айтшы. Қасиетті сөзіңді айтшы анау. Айтшы, айтшы. Закондарыңа қотағым. Енді, досым, мен көрейінші. Опа! Еще сен сальто жасай аласың ба? Еще сен сальто жасай аласың ба? Болып тұр ғой мынау. Досым, давай тағы. Тағы, досым. Ой, молодец. Бізде, короче, брелокта. Былай түсіресің, былай түсіресің. Бізде, короче, брелокта 1000 теңге бар. Осы 1000 теңгеге су алайық. Су жетсе, если. Короче, Мен түсірші. Менюді лақтырып жіберді деп ше. Менюді лақтырып береді Досым, ғой. жаймен менюдің бағаларын көріп алайық, қараңдар. Достар, короче, менюдің бағасы, келіп жатсаңдар, қарайсыңдар, бағалары ше. По Пицца идее, қымбат екен, пицца қымбат. Напитки. Еба, досым, бәрі қымбат қой, қарасай. Бәрі қымбат. Коланы қарашы, 1 литрін 850 теңге. 0,5 550 теңге. Достар, меню Йоп, қымбат йоп, екен. йоп, йоп, Біз оны. біз күткендей меню қымбат. Мына ішінде 1000 теңге салып қойдық қой. Алу керек қой, бірақ кассаны жауып тастадық дейді. Достар, кассаны жауып тастаған уақыт болғаннан кейін. Бірақ бізде ана брелокта 1000 теңге бар. 1000 теңгені қайтарады деген ойдамыз. Достар, короче, бәрін көрдік деген ойдамын енді. Все, достар, сыртта кездескенше. Все, достар, даладан шықтық, короче. Түрлерімізге байқап тұрған шығарсыздар. Шаршап тұрып, 1,5 сағат түсіппіз. Енді әдемі болды, арай ұнады. Так, енді, досым, қорытындылап кетейік те видеоны. Қорытындылағанда бірінші не түсірдік, соны айтып кетейік. Достар, бүгінгі видеода бәрі болды. Сальто, бассейнге жүзу, сүңгу, бассейннің астында қанша метр жүземіз, қалай жүземіз, зырғанағандарымыз барлығын салдық деген ойдамын, достар, толық. Менюна дейін соңына салдық. Ішінде фастфудына келгенде кассирі, в общем, жабылды, жабық, жабық тұрды біз барғанда. Жоқ, тұр. Негізі аламыз ба деп Не ойлағанбыз. түсіргенімізді айтайын, досым. Короче, барлығын түсірдік, менюді соңында көрсеттік сіздерге. Енді біз тамақ алуға кірген кезде, біз енді кешігіп келдік, сағат 7-лерге таман. Бұл заведение өзі 9-да жабылады, бассейн. Сөйтіп біз барған кезде, біз 8:30-дарда бардық, уже касса жабық екен. Сөйтіп тамақ ала алмадық. Сіздерге тамағын да түсіріп көрсетуімізге болатын еді, достар. Сосын бізде бір байқағанымыз, короче, душтары ескі екен, клиентке деген қызмет сәл төмендеу екен. Төмендеу, иә. Иә, сосын бассейннің хлоры енді айта алмадық, достар. Қолымыз деген- Раздевалкасында теплый пол бар екен енді, раздевалкасы нормально. Ең маңыздысы ба сол? Ең Короче, маңыздысы. қолымыз, достар, аппақ болып кетті мына хлордан ше. Бірақ енді оларды біз сынай алмаймыз. Бізге Иә. біз ұнағанынша, ұнамағанша айтып жатырық, барынша өзіміздің отзывымызды клиент ретінде бәрін барынша обзор көрсеттік деген ойдамын. Иә. Так. Е, досым, мынау қалып кетті ғой менде. Ой, Ебать. достар, мынау қалып кетті ғой бізде. Сонда тексермей ма, досым, бізден? Тексермейді. Жоқ, қараңдар, достар, біз енді байқап жатырмық. Иә, енді байқап жатырмын енді. Түсіріп алдым. Достар, қараңдар, сонда айттым ғой, клиентке деген қызмет, персонализация өте нашар. Даже мынау қалып кетті бізде, оны бізде сұраған да жоқ. Короче, осы видеода, достар, түсінгеніміз, Арай паркке енді сіздерге советую келуге. Оған дейін осы видеоны мүмкін Арайдың адамдар көріп дұрыстар деген ойдамыз, бірақ бізге ұнады. Енді жаңа кішігірім қателіктерді санамағанда, судың хлорлығы өте көп және клиентке деген қызметтің өте нашарлығы және Охранник өте аз. Охранниктен бұрын жаңа арқама Охранник аз біреу досым. Арқама біреу кіріп кеткен, айтайын ба, досым? Иә. Короче, Айтпай досым. Зырғанадым ғой, достар. Зырғанаған кезде арқама біреу кіріп кетеді ғой. Соны қадағалайтын адам болу керек қой негізі. Иә, қадағалайтын адам Горкаларда, болу әр зырғанақта. Достар, осымен осы видеоны аяқтайық. Сіздермен бірге болған Рама. Нурик. Қасымда досым Нурик. Бүгін бассейнге түстік. Бағасын айттың ба бағана, қаншаға кіргенімізді? Иә, айттым, айттым. Достар, короче, бізден 3490 теңге алды, яғни 3590 ой, 3500 теңге. Яғни екеумізге 7000 теңгеге кірдік та, тамақ іше алмай қалдық, өкінішке орай. Сіздерге көрсете алмай қалдық. Иә. Болды, осы сіздермен бірге болған Рама. Давайте, аман сау болыңыздар. Видеоға лайк басып, тіркеліп кетіңіздер, достар. Комментарий жазып кетіңіздер. Комментарияны оқимыз. Давай.